Жаңалықтарымызды маңызды өзгерістерден бастаймыз. 1 қазаннан бастап барлық банк, ломбард және онлайн қаржы ұйымдары берілген несие туралы ақпаратты күнделікті беруге міндетті. Соның негізінде енді азаматтар қарызын өтеп бітпейінше жаңадан кредит ала алмайды. Осындай шектеулер арқылы билік борышкерлердің санын азайтуды көздеп отыр. Бұған дейін заң бойынша берілген қарыз туралы ақпарат кредиттік бюроға 15 күннен кейін түсетін. Сол аралықта азаматтар 4-5 жерден несие алып үлгеретін. Түзетулерге сәйкес, енді барлық өзгерістер бір күн ішінде тіркеледі. Осылайша бірнеше күннің ішінде бірнеше банктен бір уақытта несие алған азаматтар үшін шектеу бар. Өйткені кредиттік бюро олардың атына қарыз берілгені және борыштық жүктемесі тіркелетін болады. Бұл интернет алаяқтықты жоюға мүмкіндік береді. Несие бюросының мәліметі бойынша бүгінде 1 миллион 800 мың адам несиесін төлеу мерзімнен кешіктіріп отыр. Сондай-ақ биыл қарызданғандар саны өткен жылға қарағанда 37%-ға көп. Азаматтар әсіресе кепілсіз тұтынушылық несиелер рәсімдеген. Жалпы қарыз көлемі 6 триллион теңге. Қазақстандықтардың 1,6 триллион теңгедей ипотека және 1,135 триллион теңге автокредиті бар.